Хабарымыз жалғастырамыз. Семейде наурыздың аяғында тасқын шайған Затон кентінің тұрғындарын әлі күнге дейін өтемақы берілмеген. Оның үстіне олар арнайы комиссияның шешіміне де разы емес. Жұрттың айтуынша сарапшылар жарамсыз боп қалған баспаналарды тым арзанға бағалапты. Тіпті жергілікті билік еліміздің әр өңірінен келген гуманитарлық көмекті таратып бермеген. Топан судың кесірінен баспанасыз қалған жұрттың жанайқайын тілшіміз Ұлан Нұрахмет жеткізсін. Баспанасы жарамай қалғандардың бірі Ләйлә Құнанбаева. Ол арнай комиссияның мұндай үйлерге қатысты дұрыс шешім шығармағанын айтады. Қазір Ләйләнің баспанасының қабырғасы үгітіліп, дала көрініп қалған. Алайда оны комиссия мүшелері 1 миллион 340 мың теңгеге бағалап қойыпты. Енді бұл сома қайтадан баспана тұрғызуға жетпейді деп отыр. ЖКХ-ға барып сұрасақ, біздің үй аварийный тұр. Кісі жіберіңіздер, тағы да келіп көрсін. Одар керек жоқ, басқа түк өзгеріс болмайды. Только сотқа ғана барасыңдар, сотпен ғана шешесіңдер. Біз қалай соттасамыз? Государственмен соттасуға мүмкін бе? Оған қаншама жүгіру керек. Сондай ақ тасқынның астында қалған жұрттың ауладағы қора қопсыларының көбі жарамсыз күйге түскен, тіпті кейбіреуі шыдас бермей, бүгінде құлай бастаған көрінеді. Ал бұған жергілікті билік ешқандай өтемақы төленбейтінін ашық айтыпты. Сонымен қатар тұрғындардың бүлінген дүние мүліктері де ескерусіз қалыпты. Айтуларынша суға кеткен тұрмыстық техникаларды қалыпқа келтіру жайы мүлдем сөз болмаған. Енді жұрттың тасқын басылғаннан кейін төбе көрсетпеген шенеуніктерге өкпелері қара қазандай. Міне әкімің, ана Даниил Ахметтің ештеңе істеген жоқ. Келді, су жалдап кетті. Міне немереміз бар. Міне еркек аялдам жаған жоқ, мен еркек жылаптым. Менің үйімді сносқа кетті деді. Міне ойбай айғайлап барсам айтты, мен сені қылып берейік деп отырмыз, қайда қылып. Сондықтан тасқынның зардабын жоюға тұрғындардың кейбіреуі өздері кірісіп кеткен. Оларға жергілікті атқамінерлер еліміздің әр өңірінен келген гуманитарлық көмекті де таратып бермеген екен. Гуманитарный помощь дейді, міне камаздар ақ суаттан келіп жатыр дейді, басқа тарбағатайдан келіп жатыр. Бір ешқандай көмек біз алған жоқпыз. Ал баспаналарын қалыпқа келтіруге бөлінген аз мөлшердегі өтемақыларын 12%-ын мемлекет ұстап қалатын болды. Бірақ атқамінерлер мұны заң шеңберінде екенін жеткізді. При условии того, что зардап шегуші келісілген құрылыс компанияларына жөндетуге келісім берсе де бермесе де бөлінген қаржыдан салық төлейді. Ал құрылыс жүргізген мекемелермен келісім жасалса, олар мемлекеттік қазынаға бөлінген ақшаның 12%-ын аударуға міндетті. Дегенмен бұл қаржының нақты қашан бөлінетіні белгісіз. Сондай-ақ шенеуніктер қос-қостан теледидар мен тоңазытқыш ұстағандардың шығынын толық өтеп бере алмайтындарын жасырмады. Ал жұрттың басым бөлігі баспаналарына әлі оралмаған. Олар жергілікті билік берген жатақханаларды паналауда. Ұлан Нұрахмет, Андрей Шетинин, КТК, Семейден.